Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз жаңалға айтайық. Қытайлардың ерлері анандай әдемі болып күшті томпайып тұрады дейді. Я, ол рас, бірақ ол өтірік. Өткенде қытайлардың өздері жақсы көретін помадалары ана жеріне жағып қояды екен. Бұл мен де жаға аламын. Себебі бұл өзімнің жақсы көретін помадамды еріме жағып көрейін. Камилия тайнава шынтайнымшы. Вот, üstü qıtalar üstü шығады. Мен де қытайға нені істеп көрсетейін. Қытайлар үстіп жағады. Сен жағады екен. Достар, енді тағы не істейін? Не стартен соны айтыңыздар. Токонцета менің ерінім емес, бұл көтеріп тұрған, яғни помада. Маған бәрі айтады, тушка не дейді бәрі. Мен де ойнайын негіз бұл не еді. Бұл менің сәби кезімде бері болған емес. Бұл мен 5 сыныпта оқитын бері болған. Яғни 5 сынып оқып жүрген 5 сынып оқуға 5 сынып жоқ қой 5-ін тәпім ойбай. 5 жасымда сондай болған. Білмеймін, мен мамаға сұрағам, кәдімгі ондамын, мамадан сұрағам. 4 сынып қоштастым, онда 5 сынып қойдым. Мамадан сұрады. Мама бұл не ол сен өскен кезде білесің. Мен мұның не екенді білмеймін. Әйтеуір сағыз бұл не екенді айтты. Сөйтіп бұл не немесе не деп айтты да айтады екен. Яғни мен тағы не істейтінді өзім білмеймін. Сондықтан токонс деп айта бермеңіздерші. Осымен сіздерге видео ұнаса лайк басып кетіңіздер. Бұл жерде қытайлар емес, қазақтар да бар деген үміттемін. Если что, баршаға білмеймін. Соқтан мен тағы бұйырып түсірейін.